Қорқыт ататындағы Қызылорда университетінің студенттері білімін шыңдап қана қоймай, спорттық сайыстарда да оза шауып келеді. Саламатты өмір салты ол бұл оқу орнының үзілмеген үрдісі. Соның айғағы ретінде номер 9-шы оқу ғимаратының алдында жаңа спорт алаңы ашылды. Студенттер мұнда волейбол, баскетбол, футбол секілді бірнеше спорт түрлерімен айналыса алады. Салтанатты жиынға басқарма төрағасы ректор Бейбіткүл Кәрімова қатысып, университеттің спорт және бастапқы әскери дайындық бағытындағы жетістіктеріне тоқталды. Жаңа оқу жылын жақсы жетістіктермен бастап отырмыз. Мынау университеттің әлемдік рейтингтерде танылуы, одан бөлек мынау ғылыми әлеуетіміздің дамуы. Бүгінгі студенттердің жағдайы біз үшін өте маңызды. Университетте заман талабына сай жабдықталған 6 спорт және фитнес сала, 1 жүзу бассейні, 4 ашық ойын алаңы мен бастапқы әскери дайындық мамандығына арналған саптық алаң бар. Мына жаңа ойын алаңы ашылып жатыр. Бұл бізге деген үлкен мүмкіндік. Болашақта жақсы спортшылар шығу үшін мүмкіндік жасалып жатыр. Спорттық базаларымыз толығып, осының арқасында үлкен әлемдік деңгейдегі спортшылар шығады деп үміттенемін. Қазіргі уақытта университетте әлем, Азия чемпиондары мен Қазақстан чемпионатының жеңімпаз жүлдегерлері білім алады. Салтанатты жиын соңы студенттердің волейбол ойынымен қорытындыланып, жеңімпаздар марапат төрінен көрінді. Назира Алмас, Талғат Әлменов, Шапағат Шаппасбай, Қызылорда телеарнасы.